Бәріне сәлем! Бүгін Асылай сендерге өзінің лапкасымен қазір эксперимент жасайды. Міне, осындай екі лапкасы бар: бір қара, бір ақ. Енді бұнымен қазір Асылайдың эксперимент жасағанын көреміз бірге. Егер осыны сендер де ұнатып жасаймын десеңдер, мамалармен или қастарында үлкен кісі болып қана жасаңдар, өздерің ғана жасауға болмайды, өйткені мынандай шприц қолданылады, иә ма? Так, керек заттарды айта ғой, Асылай. Бізде шприц керек, и ұн керек, и су керек, и тағы да су. Аха, жақсы, су керек. Ал давайте, біріншісін айт. Бірінші бізге угол керек, сосын мына лапка керек. Аха, ал давайте. Не салды енді? Қараңдар, Асылай не істеп жатыр. Ух ты, ух ты, ух ты! Қараңдар, қараңдар, қараңдар! Шошайып келеді де атылады, иә? Иә. Ух ты, супер! О, су шығып жатыр. Не, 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 ага, бас, бас келіп жүр. Ничего себе, прикол, да? Давай. Да. Тағы да көр. Давай, енді мына жермен істеп көрейік. О, бір. Шына, иә? Иә, ой. Былай жатқызыңқырап істе осылайынан. Әне, шығып бара жатыр. Ага, міне, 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 мына жағынан шықты. Вот, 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 көрдіңдер ме? Мынау қай жаққа атып кеткен? О, маған ағып бар. Күшті! Қолымды ал, не, қолымды ал, жауып тастадың ғой. Ақпай қалды. Болды, иә? Иә, енді мынамен істейік. Мынаны. Так, келесі не істейсің? Келесі бізге ұн керек. Ұнды ұн. Так, мына что құяйық. Ой, ұн. Жоқ, вот. Енді осыны нан қоямыз да. Бірінші бүйтіп аламыз да мынаған. Не істеп жатсың сонда? Қазір сіздерің көресіңдер. А, давайте, көріңдер. Ал каша, что ли, каша? Сосын маған суға Ал. аламыз. Не болып кетті? Қане. Давай чуть жуайық. А? Шықты. Шықырлады ма? Шықты. Звук шығады, иә, шықырлаған? Иә. Бірақ қатты шықырған жоқ, чуть-чуть шықырған. А, значит, сен көп ұн салу керексің. Иә. Ладно, короче, ана ұнды салсаңдар, осындай звук шығу керек жуған кезде. Бірақ мен аз салдым. Бірақ мен көп салдым. Қане, көрсетші ана ұнды. Былай, аха, ұнның ештеңесі қалған жоқ, иә? Шықырлайды, иә, короче. Иә. Осылай шықыру керек. Ага, вот осылай, міне. Короче, осындай Асылай өзі жасағысы келіп жүрген, міне, жасап көрді. Вот осылайынан екі түрлі эксперимент жасаймын деген. Мына шарик шығатын күшті екен, иә? Иә. Одан суды жарып, ішіне су құйып, жарып ойнайды. Так, сендерде неше лапка бар, достар? Астына жаза кетіңдер. Лапкаларыңды қаншадан алдыңдар, комментарийға жазыңдар, иә? Үлкенін алдыңдар ма, кішісін алдыңдар ма, қандай алдыңдар, комментарийға жазыңдар. И Асылайға тіркеліп алыңдар, иә? Асылайда осындай неше түрлі видеолар саламыз енді осыдан былай Асылайдың каналына. Ал давайте. Міне, шықырлап жатыр, көрдіңдер ме? Қараңдар. Че там, че там? Мынау, қараңдар. Мен аған істеген. Ух ты! Что там, шишка, что ли? А, ол қайдан шықты сонда? Мен ал суға А, басқанда шығып қалды. Ничего себе! Қараңдар, неше түрлі шығып жатыр, иә? Мынау, может, оңай істегенде солай болып қалды. Может, может, может. Мен лапка береді. Фу, жаман, не, бірақ, а? Иә. Мына жерінде шишка. Ал Асылайға лайк басыңдар, достар, иә. Иә. Асылайға лайк басыңдар, Асылайға тіркеліңдер. Иә. Давайте, всем пока. Всем пока. Астына комментарий жазып, лайк қоюды ұмытпаңдар. Иә.